мынаны міндетті түрде балаларға беріңізші, әсіресе еркек балаларды. Қазір мынау памперс деп аты, памперс деген бәле шықты. Вообще мына балада туған кезде жаңағы ұрықтың бір клетка болса да мынандай тұр. Сендер оны аласыңдар дағы памперспен кигізіп бөктіресіңдер. Бөктіреді ма, қалайсың, паритет етесіңдер. Иә. Мысалы, тауық жұмыртқаны басады определенный температурада. Егер орнынан тұрып барып су ішіп бірдеме ішіп келу керек болса, бәлен ғана минутқа шығады да қайтадан қайтып келеді. Мына температурада шайқалып жатқан жұмыртқадан бала бар ішінде, жұмыртқа тауық бар дегенде суықсып, біз не істейміз? Бізге тазалығы керек, ана сілікпен боқты шықпау керек дегенде тезіп қоямыз. Вы убиваете у ребенка жыныстық органдарында уже вы убили. Сіз уже паритетті пісіріп тастадыңыз. Вообще это нельзя неправильно. Съеверсін, тышаверсін, пусть это будет тряпочный. Жуып тастаңыз. Ішкен же ол өзіңіздің балаңыз. Сасымаса одан ары. Зато сіздің балаңыздың еркек ұрығы дұрыс пісіреді. Қазір екі еркек баланың бірінде сынк жетіспейді. Неге? Себебі ана нені паритет етіп біз бітірдік. А сынкке участвует біздің кишечнигімізде 200 түрлі фермент бар ашық ішектің ішінде. Сол 200 түрлі ферменттің әрқайсының құрамында цинк бар. Ал ол цинк болмаса, қазір мен сізге былай ғана көрсетейін, бірақ мінекей организмде былай болу керек бәрі. Егер мынау жетіспесе не болды? Тесік болды, иә, мына тесік. Сол болса, вот в этом пространстве и начинается вот этот процесс.